Батыс Қазақстан облысында қант қымбаттады. Ресми дерек бойынша баға 1,7%-ке өскен. Дүкендер мен базарда 330-400 теңге аралығында саудаланып жатыр. Айта кету керек, өңірге қажетті өнімнің 80%-ы Ресейден жеткізіледі. Бірақ қалыптасқан геосаяси жағдай бағаға әсер етпей қоймады. Ал сауда және интеграция министрлігінің хабарлауынша, елде негізгі азық-түлік тауарларының қоры жасақталған. Әріптесім Талғат Серқалиұлы әңгімелейді. Вот сейчас по 5 килограмм. Раз, вот я их даю. 5 штук. 2. У нас четверо пришел. 3. 4. А что, он его вообще 5. Нету теперь? Исчезнет? Да. Не знаем мы. Қаладағы ірі сауда нысандарында халықтың қарасы көп, бірақ сөреден алғанды себетке салмас бұрын сәл ойланып қалатыны рас. Себебі азық-түлік пен тұрмыстық заттардың бағасы айтарлықтай өскен, әсіресе қант бағасы қымбаттап барады. Айтып отыр, 330-дан болды дейді, қазір 340 бір деген теңге. Ертеңнен бастап 480 болады дейді, ол шын өтірігін кім біледі енді. Бірақ заттар бар қымбаттап отыр. Халықта қазір көбінде жұмыс жоқ қой, екінің бірі жұмыста емес, табыстар сондай көп емес. Бір күнде бәрін қымбаттатып жүрген ол жақсы емес қой, халыққа өте ауыр ол деген. Қарапайым халық кәдімгі қиналып жүр ғой ішінде. Көрініп тұр, каждый цена қарап. Но вас всяк же, что санкции. Ресейге салынып жатқан санкциялардың күшейе түскенін жаңалықтардан естіп жатырмыз ғой. Ал оның салдары бізге де тиіп жатыр. Өйткені қант сол жақтан жеткізіледі. Әзірге қант бар, бірақ бір қолға 5 келден артық бермейді. Аймақтың тұрақтандыру қорында 900 тоннаға тарта әлеуметтік азық-түлік түрлері бар. Бүгінгі күнге дейін 40 тоннадай тауар тұтынушыға жеткізілген. 40 қабат пен сүт және арзандатылған ет қоры да жеткілікті. Ендігі міндет айналым схемасына сай күріш пен қарақұмық және қосымша қант сатып алу дейді мамандар. Қанттың жағдайы қазір күрделі өте. Неге десеңіз, біздің көтерме сауда компанияларының мәліметі бойынша Ресейдегі барлық қант компаниялары жаңағы экспорттауды тоқтатып отыр. Енді қазіргі таңда қант биржасы ашылады деп күтудеміз және жаңағы біздің елге Ресейден қант тоқтатылмайды деп есептейміз. Неге десеңіз, біздер Еуразиялық экономикалық одақтамыз. Соңғы аптада осы секердің 1,7%-ға көтерілгені байқалуда. Бұның бәрі өзіңіз білесіздер, қазір доллардың теңге құлдырауына байланысты. Сонымен қатар біздің облысқа бұл секер шет елдерден келеді, яғни Ресей Федерациясы мен Беларусь Республикасынан негізінде келетіні. Бұл жерден өзіңіз білесіздер, жаңағы Ресейге бағытталған санкцияларға байланысты қазір бұл елдерде үлкен зауыттар жұмыстары қазір тоқтатылып тұр. Сонымен қатар басқа елдерге көтерме бағасымен жаңағы секерді жіберу қазір тоқтатылып тұр. Былтыр елімізге 506 миллион тонна қант өнімі импортталған. Ал жуырда ресейліктер Орал мен Ақтөбе базарларынан азық-түлікті қапшықтап алып жатыр деген ақпарат тараған еді. Күні кеше шыққан ақпарат, Ресей Федерациясының кәсіпкерлері келіп біздің облыстан секер алып жатыр деген бұл ақпарат жалған болып есептеледі. Көтерме сауда орындарының басшыларымен кездесу ұйымдастырылып, нәтижесінде басқа шетелден келіп үлкен көлемде секер басқа тамақтар бойынша ондай фактор қазіргі таңда байқалмайды. Аймақтың тұрақтандыру қорына қосымша азық-түлік түрлерін сатып алу үшін 302 миллион теңге бөлінген. Тек сол азық-түлікті тасқын қаупі басталмас бұрын әр ауданға жеткізу мәселесін шешу қажет. Қордан бөлінетін азық-түлік бағасы арзан. Мысалы, картоп 180, сәбіз 170, 40 қабат бағасы 240 теңгеден босатылады. Бір ғана талап, әр тұтынушыға 10 келіден артық берілмейді. Талғат Серікқалиұлы, Қанат Махмутов, Елдар Аюпов, Орал, хабар 24.